Жолдауды қолдау жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгін Аманат партиясының жанынан құрылған ұлағат бастауыш партия ұйымы Шымкенттегі нөмірі 137-ші мектептің ұстаздар қауымымен кездесті. Жиынның модераторлары партияның өңірлік филиалының атқарушы хатшысы Жанар Бектаева мен қалалық мәслихат депутаты Шыңғыс Қозыбақов. Спикерлер педагог қауымымен емен жарқын әңгімелесіп, президент жүктеген міндеттерді пысықтады. Президент айтқан мақсат міндеттер көптің көңілінен шықты. Тұрғындардың басым бөлігі экономикалық әрі әлеуметтік салаларға көңіл бөлінгенін құптайды. Ал аналар балаға берілетін көмектің бір жарым жасқа дейін ұзарғанына қуанышты. Сондай-ақ жастарға жасалып жатқан қолдау болашағымызға жасалған мүмкіндік дейді. Бүгінгі жиында жолдауда айтылған басым бағыттар екшелді. Біріншіден Аманат партиясының жалпы үш партияның атынан өздеріңіз білесіздер, Жол партиясының атынан, Халықтық партияның атынан және Аманат партиясының атынан Қасым-Жомарт Кемелұлының кандидатурасын ұсынып айттық. Үлкен бір шара болды, үлкен форум өтті, өздеріңіз бәрі теледидардан көрген шығарсыздар. Алда ел үшін елеулі һәм саяси науқан, президент сайлауы. Үміткерлер тіркеу аяқталып, ел басқару ісінен 12 азамат үмітті екенін білдік. Қазірдің өзінде Қазақстанға шетелдік сарапшылардың алды келіп үлгерді. Ал жақын күндері жалпы республикалық сайлау алды штаб өз жұмысын бастамақ. Оның құрамында халықтық коалицияға кіретін барлық партия мен қоғамдық бірлестіктің көрнекті өкілдері болмақ. Ең бірінші осы жолдаудағы айтылған дүниелер. Сол дүниелердің барлығы біздің Аманат партиясының тұғырнамасында көрініс тапты. Адам, мемлекет, қоғам принциптері негізінде қалыптасты біздің тұғырнама. Ең бірінші құндылық ол біздің адамның жаңағы әр мемлекеттегі бостандығы, білім алуы, денсаулығына кепілдігі, олардың заң аясында барлық құқықтарының сақталуы негізінде тұғырнамамыз жасалған. Яғни партия осы адамдарға ішіндегі адамдардың мүдделеріне қызмет жасайтын қоғамдық бірлестік болып табылады. Осы тұғырнама бекітілді. Тұғырнаманың негізінде барлық сіз депутаттар қолдады. Бұл жердегі ең негізгі халықтың ұнаған мынау халықтың қазба байлығы мемлекеттің, яғни халықтың меншігінде, елігінде осының барлығы жер аманаты аясындағы асылып жатқан дүниелер, яғни партияның барлық азаматтар тең деңгейде әділетті қоғамды қалыптастыру жолындағы негізде жасалынған. Бұл үрдіс Аманат партиясының жаңа саяси тұғырнамасындағы идеологияға сай. Сонымен қатар түрлі көзқарас, біртұтас ұлт деген қағиданың айқын көрінісі. Коалиция болып бірігіп президентті ұсынуымыз саяси мәдениетіміз бен саяси жүйеміздің жоғары деңгейін көрсетті. Ендігі мәселе алдағы сайлауда дұрыс таңдау жасау. Құрсынат Қалмырзағызы, Талғат Төлеубеков, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.